Берлинде үкіметтік коалицияны құру үшін кезекті келіссөздер ұйымдастырылды. Елдің қаржылық жағдайы мен салық саясатын талқылау үшін христиан демократтар мен христиан әлеуметтік бірлестіктері, еркін демократиялық партия мен жасыл партиясының ресми өкілдері жиылды. Саяси партиялар алдағы уақытта Германия мен Европа инфраструктурасын дамытуды жоспарлап отыр. Сондай-ақ олар бюджетті пысықтап, жаңадан салық енгізбеуге байланысты пікір алмасуда. Біздегі экономикалық жағдай жақсы, соның арқасында елімізде жұмыссыздықтың деңгейі төмен, салық жақсы төленіп тұр. Алайда инвестицияны қай арнаға бұру туралы жақсылап ойланған дұрыс. Бұл кездесу үш партия арасында қиын процесс келіссөздердің бір бөлігіне айналды. Егер барлық тарап туындаған сауалдарға жауап бере алатындай болып келісімге келсе, онда елдің үкіметі мен билік коалициясын құру мүмкін болмақ. Аталмыш жұмыстар келер жылы жүзеге асуы мүмкін. Ел басқарусыз қалуы мүмкін. Болғандықтан қазіргі таңда Ангела Меркельдің жасақтаған министрлер жұмыс жасап жатыр. Жаңа коалиция Ямайка деген атауға ие болып отыр. Оның басты себебі партиялардың туларының түсі аталмыш елдің байрағымен түстес екен. Қазіргі таңда Будистанктың жаңа өкілі сайланды. Аталмыш лауазымға Вольфганг Шойбле келді. Ол Ангела Меркельдің жақын үзеңгілесі ретінде бұқара халыққа таныс. Сауд Арабиясы корольдік экономиканы мұнайға тәуелділігінен арылту мақсатында бірқатар жұмыстарды қолға алмақ. Солардың бірі Қызыл теңіздің жағалауында болашақ қаласы бой түсетін болады. Неум атты келешек инновациялық шаһар қандай болатын турасында Эр-Раяда өткен болашақ инвестициялық бастама атты конференцияда таныстырылымы өтті. Аталмыш шаһардың аумағы 26 мың шаршы шақырымды алмақ. Ол Сауд Арабиясы, Иордания мен Мысыр елдерінің аумағында орналаспақ. Электр жарығы тек қайта өндірілетін энергиядан болады. Күллі дүниежінің назарына ілікпестен бұрын аталмыш мегаполисте әкімшілік және салық режимі жүзеге асырылатын болады. Нейманың басты экономикасы жаңа энергетика, биотехнология, азық-түлік өндірісі мен ойын-сауық индустриясы деп таңдалып отыр. Шаһардың құрылысы үшін 500 миллион доллар қаражат құйу көзделген. Бұл жоба кәдімгі қарапайым инвесторларға арналмаған. Бұл мекен арман қуған жандарға арналатын болады. Бұл жерде өзге ғаламшарда өмір сүретіндей сезінуіңіз керек. Эр-Раяда өткен конференцияға 88 елден 3500 азамат қатысқан. Аталмыш шараға ресейлік делегаттарды ат басын бұрған еді. Біз үшін ынтымақтастық өте маңызды. Бүгінгі таңда біздер Сауд Арабиясында көптеген өзгерістер орын алғанын байқап отырмыз. Сауд Арабиясы өзінің экономикасының қуаттылығын арттыру мақсатында мұнай өндірумен айналысатын Сауди Арамко компаниясының акцияларының жартысын мемлекет игілігіне бермек. Аталмыш көрсеткіштер елдің экономикасына қосымша 3 миллиард доллар инвестиция алып келеді деп жоспарланып отыр. Европаның парламенті ауыл шаруашылығында глифосатты қолданбау туралы шешім қабылдады. Бұл химиялық зат 40 жылдан бері арам шөптермен күрес үшін қолданылып келеді. Аталмыш химиялық қоспаның қолданбауын 355 халық қалаулысы қолдаса, аталмыш заң жобасына 204 депутат келісім бермеді. Ал 111 азамат дауыс беруден бас тартыпты. Глифосатты 2022 жылдың желтоқсанына дейін толыққанды пайдалануды тоқтату керек. Европарламентте аталмыш қадамдар 3 жылдың ішінде іске асыру туралы тапсырған еді. Алайда гербицидті алмастыратын нақты химиялық қоспаның болмауынан оның аталмыш глифосатты қолдану уақыты ұзарып отыр. 1970 жылы глифосатты американдық Monsanto компаниясы ойлап тапқан. Бүгінгі таңда өзге гербицидтерге қарағанда аталмыш химиялық қоспа көп қолданылады екен. Нарықта Roundup, Торнадо, Ураган мен глифор атты атаумен сатылады. Глифосаттың төңірегінде даудама 2 жылға созылды. Обыр ауруын зерттеумен айналысатын халықаралық агенттік өкілдері бұл адам өмір үшін өте күшті канцероген болуы мүмкін деген мәлімдеме жасады. Ғалымдардың зерттеуіне сәйкес аталмыш химиялық қоспа адам мен жануарлардың ДНК-сын зақымдануы мүмкін деген деректерде пайда болды. Содан кейін Еуропалық кеңесте глифосатты шектеу туралы шешім бірнеше мәрте талқыланған еді. Кейбір еуропалық орталықтардың пікірінше бір топ ғалым келтірген деректер химиялық қоспадан табылмапты. Алайда ақштың бірнеше тұрғыны Monsanto компаниясының өнімдеріне көңілдері толмай сотқа шағымданған. Сондай-ақ компаниялардың зерттеу жүргізуге кедергі келтіріп, сараптама нәтижесін алмастырып қоюы мүмкін деген деректерде айтылып жатыр. Еуропарламентте дауыс беру шарасы Еурокеңесте глифосаттың қолдану мерзімін 10 жылға дейін ұзарту туралы шешіміне дейін ұйымдастырылды.
Филиппиндік Марави шахары қарулы қақтығыс орнағаннан кейін бірте-бірте бейбіт өмірге қайта оралып жатыр. Өткен дүйсенбі күні елдің қорғаныс министрі ресми түрде ислам мемлекеті атты қылмыстық топтың көзін жойғандықтарын хабарлады. Алайда жергілікті тұрғындар мина мен гранат қалып қойған жарылғыш заттардан қатты қорқады. Егер жарылғыш затты тауып алған кезде не істеу керек, бомбаны қалай анықтауға болады? Бұл бомба туралы ештеңе білмейтін азаматтарға керек ақпарат деп ойлаймын. Сыныпта барлық жастағы шәкірттер жиналған. Олар берілген ақпаратты мұқият тыңдауға тырысады, себебі олар білген ақпарат ересектер мен балалардың өмірін өлімнен құтқаруы мүмкін. Бұл біз үшін, яғни ата-аналар үшін өте қажетті ақпарат, себебі біздер балаларымызға бомбаны неліктен ұстап көруге болмайтын туралы дәлірек айтып бере аламыз. Маравиде қаруланған қақтығыс 23 мамыр күні орын алған еді. Сол кезде елдің әскерилері исламдық топ Әбу Саяфпен күресу операциясын бастап кеткен еді. Негізгі мақсат қылмыскерлердің лидерлерін қолға түсіру болды. Кейін қылмыскерлердің қатарында Мауты мұсылман террорлық тобы да қосылды. Марави үшін шайқас 16 қазанға дейін жалғасты. Елдің әскерилері 900-ге жуық қылмыскердің көзін жойды. Операция барысында 165 әскери және 45 бейбіт тұрғынның қаза тапқаны белгілі. Қаруланған қақтығыстың салдарынан өзінің үйлерінен тастап өзге елге қоныс аударғандардың саны 300 мыңды құрап отыр. Енді елдің атқарушы билігі қираған шаһарды қайта қалпына келтіру үшін жұмыстанып жатыр. Лондонда ұйымдастырылған балаларға арналған заттар қойылған көрмеге мыңдаған жас ата-аналар жиылыпты. Түрлі ойыншықтар мен жаңа арбалардан бөлек 4 батареямен жұмыс жасайтын құрылғы азаматтардың назарына айрықша ілікті. Ракета түрінде жасалған гаджет сіздің арбаңызға қиындықсыз орнатылады екен. Кейін тынымсыз деген балалардың өзін ұйықтатуға көмектеседі. Бұл құрылғыны жасау менің жеңгемнің ойына келді. Себебі ол акустика мен вибрация саласының маманы. Оның кішкентай қызы Эбби арбасында шайқалмайынша ұйықтамайтын еді. Кейін Ник аталмыш құрылғының бастапқы нұсқасын қолдан жасап шығарып көрді. Дірілдің баланы ұйықтатуға көмектесетіні баршаға мәлім. Сол себепті көптеген ата-аналар түні бойы баласымен автокөлікпен жүруге даяр. Алайда педиатрлар қауымы қатты діріл балаға зиян келтіреді деген пікірлерін алға тартуда. Шағын ракетаны жасап шығарушылар олардың құрылғылары азғантай вибрация жасайды дейді. Біздер көптеген ғылыми тәжірибелер жүргіздік. Біздің құрылғының вибрациясы өзге арбаларға қарағанда аз. Біздің гаджетіміз қауіпсіз екеніне көз жеткізіп отырмыз. Аталмыш құрылғы шамамен 50 шақты доллардың аясында сатып алуға болады. Хэллоуин мерекесінің басты белгісі дәмді асқабақпен түрлі тәттілер болып табылады. Осыны ескерген Нью-Йорк қаласының тұрғыны Ашрита Фурман осы жылы асқабақ жарудан рекорд орнатты. Ол 1 минутта 31 асқабақты жарып берген. Бұл былтырға рекорд орнатқан адаммен салыстырғанда 2 есеге көп көрінеді. Қаттырақ соққанда бұдан да көп асқабақ жарар едім, бірақ мен нақты ережені сақтауға тырыстым. Бұл жарылған асқабақтардың бәрі пайдаға асады, керексіз болып қалатын бірі де жоқ. Осы асқабақтардың бәрін жинап, асқабақ тәттісін дайындайды. Ал екінші рекорд орнатушы попкорн дауызымен ұтып алудан алдына жан салмады. Бұл кісі 1 минутта 40 тілім жүгеріні жұтып алған көрінеді. Мен өте бақыттымын. Хэллоуин мерекесі қарсаңында осындай рекорд орнатқаныма өте қуаныштымын. 1 минутта 40 тілім попкорн ұту керек еді, ал мен 47 тілім ұтып үлгердім. Әзірге бұл рекордты Гиннестің рекордтар кітабының өкілдері ресми бекіткен жоқ. Алайда Ашрита Фурман рекорд орнатумен 38 жыл бойына айналысып келеді екен. Ол бұған дейін 200 мәрте рекорд жаңартқан.
Канадада 3 күнге созылған аэродинамикалық құбыртан шу чемпионаты өтті. Оған әлемнің 23 елінен 200 қатысушы бақсынаған. Әлем чемпионат аға французларға бұйырған. Женіске жеткен олар бәсекелестер өте мақты болды деген пікір білдірді. Бұл өте қызықты, сезімге толы жарыс болды. Америкалық команда басқаларда өте мықты болды. Бәрі тамаша өнер көрсетті. Аэроқұбыр ол парашютпен секіретін өнер түрі. Ол қатты желдің екпінімен болады. Бұл әлем бойынша дамып келе жатқан жаңа спорт түріне жатады. Израильда гигант алмазының таныстырылымы өтті. Ол 79 каратта тат. Оны христиан өкілі Кона қаласынан тапқан. Наурыз айында алмазы тауып алған әуле оны үкіметке өткізген. Оған берілген ақшаны әке мұқтаж жандарға таратып беріпті. Қазір бұл қымбаттас әлем алмазы деп аталады. Бұл тастан түскен қаржы жоқшылықта өмір сүріп отырғандарға үлкен пайда келеді. Көбінде электр тоғы, шетін ауыз, су жоқ, аурухана, мектеп дегендерде мүлдем жоқ. Сондықтан қажет ауылдарға осы қаржыны жұмсайтын боламыз. Осыдан бірнеше ай бұрын кәсіпкер осы алмаз тасты 7 миллион 800 мың долларға алғысы келетінін айтыпты. Бірақ үкімет ол қаржы тиімсіз деп сатуды тоқтатып тастаған. Мамандар алмаздың құны одан да қымбат деп отыр. Мына болаттан соғылған машина ескі заманның көзі. Машинаны қозғау үшін ақыл ойдың күші керек. Бұл технологияны швейцариялықтар ойлап тапқан. Еріктілердің өздері ойлап тапқан жоба азаматтық ғылым деп аталады. Бәрі миымен басқарылады. Мидың соғыс есептеледі. Сол арқылы машина басқарылады. Бұл үшін ғимараттың ішінде жүріп, команда берсе болады. Машина өзі қозғалады. Бұл жоба ғалымның жемісі, әрі дизайны да керемет. Алайда жасап шығарушылар үлкен мақсаттарды көздеп отыр. Біз әлеммен байланыс орната алмай жүрген адамдарды да ойлауымыз керек. Олар өз мүмкіндіктерін көрсетулері қажет қой. Бұл жобаға қатысқысы келетіндер арнайы сайтта тіркеліп, ұсыныстарын көрсетулері керек. Бангкокта бейсенбі күні король Раманың садақасы өтеді. Ол 88 жасында 2016 жылдың қазанында дүниеден өткен болатын. Осы садақаны өткізу үшін бүкіл халық бір жыл бойына дайындалған еді. Қазір садақа үшін 90 миллион доллар ақша жиналған. Қаралы жиыннан жүріп өтетін жолы бірнеше күнге созылады деп жоспарланып отыр. Мен өткен түні жаңбырдың астында ұйықтадым. Жаңбырға қарамастан осы жерде түнедім. Бұл король тайлықтар арасында өте беделді болған адам. Корольдің суретін әрбір ұштан көруге болады. Бұл корольдің туған күнінде ерекше атап өтеді. Ол 5-ші желтоқсанға келеді. Ал әйелінің туған күні аналар мерекесі ретінде аталып өтіліп жүр. Мен осы жерде болғым келеді. Сосын келдім. Мен 2 күннен бері осындамын. Бірақ ешкімге түсіндіре алмаймын. Садақа 5 күнге созылады, шамамен 250 мың адам қатысады деп жоспарланған.